Қатты суық, қатты. Сәлем, достар, сендермен мен, Динара. Бүгін менде демалыс күнім десем де болады. Кешке қарай мен барлық жұмыстарын бітіріп, таңертеңнен кешке менде сабақ болды. Бүгін Жазирамен, Жазирамен киноға. Я ее угощаю сегодня полным ходом. «Движение вверх» киносына кіреміз. Әлі жарты сағатымыз бар. Енді көре тұрайық. Біз қазір кинодамыз. Адам өте көп. Жазира. Өте көп адам. Кинодан шыққаннан кейін әсерімді айтатын. Ну, это похоже на. И сборная Советского Союза забивает мяч! Победа! Мы чемпионы! Мы олимпийские чемпионы! Біз кинодан шықтық. Мен түрім, көзім кішкене іскен. Қатты ұнады. Мен сөзсіз көрулеріңізді сұраймын. Бізде кино сағат 7, кешкі 7:05-те басталған болатын. Ал қазір сағат 9:40, 2:30, 2 сағат 20 минуттай кино болды. Мен бірінші рет кинода отырып адреналинді сезіндім. Бұл тек қана мотиваторлық емес, ол тура бір соның киноның ішіне кіріп кеткендей болдым. Тура сол бір баскетболды ойнап жатқандай. Прям сол стадионда Иә, отырғандай, сол болеть стадионда етіп отырғандай. отырдық қой. Тіпті залдың өзі Аплодировали иә, еще. Да. Залдың өзі әрқашан қолдап отырды. Ой, Абайла. Сондықтан міндетті түрде көріңіздер. Мен көп нәрсені айтпаймын, сондықтан енді ғана басталды ғой. Енді ғана басталды. Сондықтан алдағы уақытта міндетті түрде көріңіздер. Көрген болсаңыздар, видео астына плюс қойыңыздар. Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Сіздермен мен, Динара. Бүгін менде жаңа күн, бүгінгі күнімді қалай өткізетінімді сол жайлы влог. Қазір мен университеттемін, сабақта. Үзіліс уақыты. Осыдан кейін менде выездной концерт, менің ойымша, Талғарға. Мен ол жағын шын айтсам әлі білмеймін. Олар қандай болатынын, концерттер қалай өтетінін, одан кейін кешкі уақытымды қалай өткізетінім сол жайлы болады. Бұл тек қана бір күндік, әр күнім осындай ғана өте бермейді, жай ғана бүгінгі қызықты күннен влог. Менімен бірге болыңыздар. Focus, fire gun. We need someone to lean on. Focus, fire gun. All we need is somebody to lean on. Біз концертке жолға шықтық. Мен қазір оқып жатқан кітабым ой, мынаны маған модельді беретін мұғалімім сыйға тартты. Рахмет, приятно. Біз Талғар мектебіне келдік. Іші өте үлкен, әдемі екен. Менде қазір костюм жанында. Қайта мектепке барып оқығым келіп кетеді. Осындай екен. Осында қазір концерт қоямыз. Біз концертке дайынбыз. Менде осындай лук, әдемі. Need somebody to lean on. Біз қазір мастер класстамыз. Осыдан кейін жұмыстар бітіріп болғаннан кейін бір жерге барамыз. Менің жаным. Осыдан кейін түсіремін. Қазір бастаймыз уже. Смотри, Жан. Я говорю: «Можно». Он говорит: «Тогда я напишу 200 компаниям на бесплатный образец». Сәлем, достар, менде қазір показ орталық музейде. Менде бір корейский ға ұқсайды коллекция. Бірінші болып қазір шығамын, сондықтан Иә, мен. Сондықтан маған сәттілік. Қыздар суретке түсуде, мен де сурет жасадым негізі, кешіңдер. Иә, келесі коллекцияны сосын көрсетемін. Жоқ, осыны көрсетемін. Lights when everything goes. Nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you Бұл мендегі екінші лук. Өте жақсы, сәтті өтті. Бірінші мен топ бойынша бірінші бастаймын ба десем, тіптен барлық көрмені бірінші шықтым. Кішкене қобалжу болды. Өте жақсы, сәтті, әдемі болды. Енді қазір видео, фото отчет. There's no crime. Let's take both of our souls and intertwine. When it comes to you, don't be blind. Watch me speak. Бізде показ бітті. Осында болды. Енді мына көрмеде барлығын көруге. Ал біз кеттік. Біз показдан шықтық. Қыздар, показ ұнады ма? Ұнады. Бұл видеоны қанша рет, екі үш рет түсірдік. Сонда менің памятім жетпейді. It comes